Сәлеметсіздер, бұл сабақта оқылымды орындаймыз. Reading. Read the article once and mark the sentences T true or F false. Қазір мына текстті оқимыз. Who wrote Imagine? Осы текстті оқыған соң, мына сөйлемдерді дұрыс болса текстке байланысты true дейміз. Текстке байланысты бұрыс болса, яғни дұрысымыз болса, F false деп жазаймыз. Дәптерге орындаймыз. Ал енді мына текстті паузаға басып, мына сүйлеп көріп алыңыздар. Пауза басып енді оқыңыздар. Келесі мына түгел оқимыз. Мен жылжытып тұрам, паузаға басып оқимыз. Енді мына бөлігін де түгел оқимыз паузаға басып. Жақсы, енді мына тапсырманы орындаймыз. А тапсырмасы 1-ден 6-ға шейін дұрыс немесе бұрыс деп тапсырманы орындаймыз, паузаға басып орындаймыз. Келесі тапсырма. Және де оқып шығыңыздар, видеоны артқа жылжытып, мынау оқылымды. Одан соң number the sentences in the order that things happened дейді. Мына жерде іс-әрекеттер болған тексттегі байланысты рет-ретімен қою керек. Бірінші Yoko Ono helped her little brother. Бірінші осы болды, осы іс-әрекет болды. Міне бір деген. Қалғанын сіз өзіңіз паузаға қойып орындаңыз. Бірінші қайтадан барып видеоны оқып алыңыз. Ал енді оқыған болсаңыз, текстті бірге оқимыз, мен сізге аударып беремін. Who wrote Imagine? Imagine деген өлеңнің аты. Жаңағы воображениеге келтіріңіз дейді, ойлап көріңізші дейді, ойлап көріңізші дегенді кім жазды дейді. Imagine, John Lennon's most famous song, was recently voted Britain's favorite song of all time. John Lennon-ның ең атақты өлеңінің аты Imagine. Жақында дауысқа салынып, Британиядағы барлық уақыттардағы ең сүйікті өлең болып танылды дейді. Дауыс жинады дейді. It is an idealistic song about peace and the hope for a better world. Бұл идеологиялық өлең, бейбітшілік және де үміт жайындағы жақсы өмір жақсы өмірге бейбітшілік пен үміт жайындағы өлең дейді. Imagine all the people living life in peace дейді. Оның үзіндісі барлық адамдар әлемде бейбітшілікпен өмір жатқанын көз алдына елестетші дейді. The song was a big hit in 1971 and again in 1980 when Lennon was murdered in New York. Өлең үлкен хит болды 1971 жылы. Кейін және де 1980 жылы. Ол кезде осы Леннонның өзін атып өлтірген болуы мүмкін. Өзі жалпы Леннонды Нью-Йорк қаласында өлтіріп кетті. It became a hit for a third time after the terrorist attacks of September 11, 2001 дейді. Одан соң ол және де үшінші рет хит болды дейді. Террористер атака жасаған кезде 42-тің 11-іне 2001 жылы. But who really wrote the song? Бірақ өлеңді кім жазды? Until recently the answer to this question was always John Lennon. Жақынға дейін бұл сұраққа жауап әрқашан John Lennon болатын. But on a TV program this week, Lennon's wife, Yoko Ono, spoke for the first time about how she, in fact, helped to write the song, дейді. Бірақ осы аптада телевизордегі бір бағдарламада Леннонның әйелі Йоко Оно бірінші рет осы жайында сөйлеп, ол қалай шынына келген кезде осы өлеңді жазуға көмектескен екен. Ona said that the idea and inspiration for Imagine came from some of her poems that John Lennon was reading at that time. Ona айтады, бұл идея және де бұл вдохновление, бұл Imagine деген өлең жазуға келген уақыты ол оның поэмаларын оқып жатқан кезде екен. Оның осы әйелдің поэмасын John Lennon оқып жатқан кезде осы өлемді жазуға деген идея мен вдохновление келіпті. Сезім соған деген құлшыныс. The poems began with the word imagine. Мынау поэмадағы сөздер imagine деген сөздермен келеді дейді. Елестетіңізші деген сөздермен. Imagine a raindrop. Imagine a goldfish. Елестетіңізші жаңбырдың тамшысы. Елестетіңіз алтын балық дейді. Оно said, оно айтыпты. When I was a child, In Japan during the Second World War, my brother and I were terribly hungry, дейді. Мен кішкентай болған кезімде Японияда
Екінші дүниежүзілік соғыс сәтінде мен кішкентай інім және мен өте қатты қанымыз ашиды дейді. I imagined delicious menus for him and he began to smile. Мен оған әдемі жаңа дәмді менюді елестеткіздім және ол күле бастады жымиып. If you think something is impossible, you can imagine it and make it happen. Егер де сіз бір нәрсе мүмкін емес деп ойласаңыз, сіз елестетесіз және оны болдырасыз дейді, көз алдыңызға келтіріп. In an interview just before he died, Lennon admitted that Yoko deserved credit for Imagine. Интервьюде өзі өлместен бұрын Lennon айтып кеткен екен, Yoko осы Imagine деген өлеңге өзінің жаңағы үлесі бар деп айтыпты. He said a lot of it, the lyrics and the concept came from her book of poems. Imagine this, imagine that. Ол айтыпты, көп, оның көбісі сөздері, сол өлеңнің сөздері және де жалпы идеясы, мағынасы оның жаңа әйелдің кітабынан, поэмаларынан келіпті. Елестетіңіз мынаны, елестетіңіз ананы деген сөздерден. Lennon said that he was too macho to share the credit with her at the time. Lennon айтты, ол өте жаңағы мачо болған екен, жаңағы өзімшіл еркек мінезді деген сияқты сол және де онымен сол уақыттарда бөліскісі келмеген екен әйелмен. Келесі, Ono said that some of the song was written when they were flying across the Atlantic and the rest was written on the piano in their bedroom at their home in England dedi. Ona aytıptı, өлеңнің біразы олар бірге Атлант мұхитынан төбесінен ұшып барған кезде жазыпты және қалғанын олар өздерінің жататын бөлмедегі өздерінің Англиядағы үйіндегі пианинода отырып жазған екен. Ona said the song speaks about John's dream for the world. Ona айтады, өлеңде Джонның әлемге деген арманы жайында айтады деген өлеңдегі сөздер Джонның арманы жайында екен. It was something he really wanted to say. Ол шын мәнінде айтқысы келген сөздерден тұрады ол өлең. Imagine became a popular song for peace activists everywhere. Imagine деген өлеңіміз, бұл елестетіңіз деген өлең жаңағы бейбітшілік активистерінің арасында барлық жерде осы атақты өлең болыпты. In March 2002, the airport in his hometown of Liverpool was renamed John Lennon Airport. Мартта, наурыздың 22-сіне аэропорт Джон Леннон тұрған Ливерпулдегі Джон Леннон тұрған кішігірім қалада аэропорттың аты Джон Леннон аэропорты болып өзгертті. A sign above the main entrance has a line from Imagine above us only sky. Бұл белгі жаңағы кіреберісте жазылып қойған дейді. Imagine деген өлеңнің бір линиясынан алынған екен. Бір қатарынан біздің төбемізде тек қана аспан деген сияқты, иә. Бұл енді Леннің ойы, біздің ойымызға болса сәйкес келмейді. Жалпы бұл кітап жайында, иә. Ал енді мына жерде тапсырманы тексерейік, жауаптарын айтамын. Біріншісі, жауабы орындамаған болсаңыздар, пауза басып бірінші мен екінші тапсырманың барлық түгелін орындаңыз. Мен енді қазір жауабын айтамын. Бірінші true, екінші true, үшінші false, төртінші false, бесінші true, алтыншы false. Келесі B тапсырмасы, біріншісі C, міне өзі көрсетілген, екіншісі A, үшінші B, төртінші D, бесінші G, алтыншы H, 7-ші E, 8-ші F. Жақсы, енді қазір YouTube-ке барасыз дағыны. YouTube-те Lyrics Imagine деп жазасыз. Сол кезде осы өлеңнің сөзі және жаңағы музыка шығады. Сонымен бірге өлең айтып көріңіз. Жақсы, осымен видео аяқталды. Сау болыңыздар.